әлемде дейді да, қандай да бір карантин болады ғой, осындай эпидемиядан кейін адамдарда жалпы психологиялық тұрғыдан бір еркіндікке ұмтылу деген нәрсе болады дейді. Бұрын соңды болмағандай туризм артады дейді сол кезде. Адамдар жаңағы театрларға бара бастайды, кітапханаларға барады, кино көреді дейді да. Бұл бір фактор болуы мүмкін. Мәдениетке құштарлық артады деген сияқты ғой. Мәдениетке құштарлық, жалпы өмірге құштарлық Өмірге артады. Адамдармен араласқысы келеді, жаңағы сыртқа шыққысы келеді ғой. Енді бір ай ма, 2 ай ма үйде тұрды ғой адамдар. Жалпы адамзат бір өзгерді ғой сана. Бұл бір екінші, мен ойлаймын, бәрібір белгілі бір деңгейде әлеуметтік жағдайдың өсуі деп. Мысалы, егер адам жерге нан таппай отса, ол киноға бармайды деп ойлаймын. Бұл екінші фактор. Кішкене адамдарды орта тапта киноға баратын жағдай көтерілді. Билет сатып алатын. Өйткені шамамен 2 адам фильмге барса, қыз бен жігіт 10 мың теңгеге кетеді ғой. Ол ақш-пен қарағанда қанша доллар? 20 доллар ма? Шамамен 20 доллар. Бұл көрсеткіш жоғары көрсеткіш, себебі жаңа Голливудтың кезінде енді 5 доллар болды ғой, шамамен билеттің құны да, жаңа 2 адам. Демек, адамдарда әлеуметтік жағдай өз. Үшіншіден, жалпы өзімізде мына соңғы кезде байқасаңыздар, ән мәдениетінде, кино мәдениетінде өзіміздің ұлтымызға деген бір қызығушылық пайда болды. Өзіміздің өнімдерге деген қызығушылық пайда болды. Ұлттық идентичность дейді ғой. Оған көп фактор әсер етті ғой енді. Жаңа әншілеріміз бар, Димаш секілді, Головкиннің бокс әлемінде жаңағы атымыз шығару деген сияқты бәрібір сыртқы имидждер жұмыс істеді. Содан кейін біз осы бір жігіттермен жинағанда көп талқылайтын нәрсеміз, біздің солтүстік көршілеріміз, қырғыздар, өзбектер көп ютубтан біздің өнімдерді көреді ғой, сонда көп жоғары баға береді, әсіресе веб сериалдарға ше. Бізге енді өзімізге критика біз жасай береміз, сынай береміз ше, ол дұрыс қой. Өзімізге енді сәл көрінеді. Бірақ сырт көз бәрібір сыншы, көбінесе жаңағы қызығады. Мен осының бәрі ойлаймын, бәрібір бізде бір енді осы жерде шалқып сөйлегім келмейді. Біз керемет ұлтпыз деп ше, ондай мәселеден аулақпын. Бірақ біздің жастардың бойында жасампаздық, сондай жаңа технологияға бейімділік бар ғой деп ойлаймын.